Төртінші аудио мәтін. Мүшел жас. Мүшел жас қазақ халқының адам жасын есептеу үлгісі. Дәстүрлі қазақ қоғамында баланың 13 жасқа толуы алғашқы мүшелі делінеді. Одан кейінгі мүшел жасы әр 12 жыл сайын есептеліп отырады. Мысалы 25-ке толғанда 2 мүшел, 37-ге толғанда 3 мүшел, 49-ға келгенде 4 мүшел деп есептеледі. Бауыржан Момышұлы ұшқан ұя повесінде қазақ халқының жас есептеуі жайлы былай деп жазады. Қаншаға келдің қарағым? Деп қай баладан сұрасаңда, өз жасын мақтанышпен айтатыны мәлім. Қазір жыл сайын баланың туған күнін тойлау дәстүрге сіңіп болған әдет. Ал менің балалық шағымда туған жылды, туған күнді емес, мүшелді кезеңдерді тойлаушы еді. Алғашқы мүшел нәрестенің 40-нан шығатын күні. Бұл күні үй ішінде емес, ауыл аймақта да көтеріңкі көңіл, көп шаттық үстем болатын. Екінші мүшел баланың 7 жасқа толған күні. Бала 7-ге келгенше жерден таяқ жейді деп тегін айтылмаған ғой. Сол 7-ге толған күні өрен аяғын жерде нық басты деп санайды. Азаматтыққа аттанар жолдың алғашқы қадамы да осы жерден басталса керек. Ата-ана мен төңірекке бұл үлкен қуаныш. Ендігі мүшел 13 жас. 13-те отау иесі деген мақал бар. Бұл енді оң солыңды тани бастадың. Ер санатына іліктің, сенімен есептесер, ақыл бөлісер кезең келді деген сөз. Енді сен өзгенің жетегінен гөрі өзің тізгін ұстағанды, өзің ат жалын тартып мінгенді қалайсың. Азамат мүшелінің алды осы.